Қымбатты телекөрермен, эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымызға толықтай тақылеттес болып келіп отырған біздің мейманымыз бар. Ендеше қонағымызбен таныс болыңыздар. Алматбаева Гүлзада Алматбаева Ақтөбе облысы бойынша сауда және тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің бас маманы. Қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Рахмет, шүкір. Қайырлы таң. Студиямыздың төрінде көргенімізге қуаныштымыз. Сұхбаттың басын ең алдымен амандасудан, жағдай сұрасудан бастап жатырмыз. Арнайы уақытыңызды бөліп келіп жатқан үшін ризашылығымызды білдіреміз. Енді тұтынушылар құқығы дейміз, қазіргі қоғамда, қазіргі заманда тұтынушының құқығы қаншалықты қорғалып жатыр. Бұған қаншалықты мән беріп жатырмыз. Заң аясында тұтынушылардың құқығы қорғалады. Онда тұтынушылардың құқығын қорғау туралы заң бар бізде. Онда институтальдық жүйесі, тұтынушылардың құқықтарын қорғаудың жүйесі бекітілген. Бірінші кезекте тұтынушылардың қазіргі таңда құқықтарын қоғамдық бірлестіктер қорғайды, мемлекеттік органдар қорғайды, әр мемлекеттік орган өз құзыреті шегінде қорғайды. Және үшінші кезеңде енді әрине сот арқылы қорғалып жатады. Біріншіден қазіргі таңда ол мысалы тұтынушылар қандай да бір қызметке тауар сатып алуға қатысты бір өздерінің шағымдары болған жағдайда бірінші кезекте өздері наразылықпен жүгіну керек. Өйткені әр тұтынушының талабы, әр тұтынушының жаңағы арызындағы мысалға мән-жайлар әртүрлі болады ғой. Сондықтан да бірінші кезекте ол мысалға қызмет көрсететін субъектілерінде басшылары бар. Жаңағы орындаушылар тарапынан сатушы, мына қызмет көрсетіп жатқан өздерінің қызметкерлері тарапынан да қателіктер болуы мүмкін, заң бұзушылық болуы мүмкін. Сондықтан да бірінші кезекте бірінші басшысына наразылықпен жүгіну керек. Егер де наразылықпен жүгінген жаңа басшысы ол тұтынушының талабын қанағаттандырмаса немесе шешпесе, онда қоғамдық бірлестіктер сотқа дейінгі даулы мәселелерді реттеу субъектілері бар бізде облыста. 13 субъекті белгіленген, ол қоғамдық бірлестіктер, 5 қоғамдық бірлестіктер тіркелген, 5 медиаторлар және 3 өзін-өзін реттеу субъектілері. Осы қоғамдық бірлестікке бару арқылы ол тұтынушы өздерінің құқықтарын қорғай алады және егерде қандай да бір моральдық шығындар, басқа да шығындар келтірілген болса, жаңа медиация түрінде, келісімді түрде, жаңа келіссөз жүргізу арқылы сол мекеменің басшысымен жаңа құқығын қорғай алады. Одан мәселе шешілмесе, онда әкімшілік шаралар алуға байланысты мемлекеттік органдарға жүгінеді. Мемлекеттік органдардың тарапынан егерде жаңағы субъектінің кінәсі дәлелденген болса, әкімшілік шаралар жауапкершілікке алу қарастырылған. Ал мемлекеттік орган тарапынан да шешілмейтін мәселелер бар. Оның ішінде жаңа тұтынушылардың моральдық шығыны, басқа да тұрақсыздық айыбы болуы мүмкін жаңағы өздерінің жаңа құқығы бұзылуына байланысты. Ол енді әрине сот арқылы шешіледі. Дегенмен бұл жерде тағы да бір ескере кететін нәрсе, тұтынушылардың шағымдарын қабылдаудың бір емес үш бірдей сатылы жүйелі түрі бар екенін білеміз. Және бұл тұтынушылардың құқықтарын қорғау жөніндегі департамент дегеннен кейін көпшілігі ойлауы мүмкін. Енді клиент әрқашан дұрыс, яки клиент всегда прав деген ұстанымға сәйкес, бұлар тек қана тұтынушылардың яки қарапайым халықтың ғана құқықтарын қорғайды. Бірақ бұл жерде егер тұтынушының өзі құқықты бұзған болса, онда саудагерлердің де құқықтарын қорғау, не болмаса қандай бір қызметті ұсынып отырған адамның құқықтарын қорғауда сіздердің құзыреттеріңізге жатады ғой демек. Біздер енді департамент сауда және тұтынушылардың құқығын қорғау департаменті. Біздер тұтынушылардың құқығын қорғау жаңа мемлекеттік орган тарапынан құзыреттілік белгіленгенменде біз заң аясы жөнінде егерде ол жерде екі жақты екі мәселені қараймыз. Бұл жерде кей жағдайда тұтынушының жаңа талабы дұрыс емес. Ол кезде біз оларға түсіндіру бергеннен кейін әрине олар түсініп жаңа өздерінің талап арыздарын жаңағы әрмен қарай енді асырмайды, жаңа келіседі. Ал егерде нақты жаңағы заң аясында жаңағы белгіленген мән-жай болатындай жағдайда біздер қарап тұтынушының құқығы бұзылып жатса, біз әрине оларға түсіндіру. Кей жағдайда енді олар жазбаша түрде талап етеді немесе ауызша. Көп тұтынушылар жаңағы телефон арқылы біздерге хабарласуға болады, өздері келеді. Сондай кезде ауызша түсіндіру бергеннен кейін олар өздері түсініп жаңағы сатушының немесе жаңағы кәсіпкерлік субъектілері мекеменің алдында өздерінің құқықтарын қорғап жатады. Бірінші кезекте негізінде наразылық беру керек. Біздер де сондай жаңағы айтып ол келген тұтынушының жаңа кәсіпкерлікке бір жақты ғана айтып ол кәсіпкерлікке дұрыс емес деп айта алмайсыз. Себебі өйткені оның басшысы жаңағы наразылықты алып оған жазбаша түрде жауап беру керек. Егер де жазбаша түрде жауап бермесе, осы мына 20-шы жылы заңға өзгеріс енгізілді. Бұрын наразылыққа жауап бермесе ол әрмен қарай сотқа барған кезде жаңағы сондай талаптарын қоятын еді. Бізде қазір департаменттің құзыретінде тұтынушылардың наразылығына 10 күн мерзімде жауап бермесе жаңағы сатушылар, дайындаушылар, орындаушылар жаңағы қызмет жаңа алған тұтынушының үстінен арыз түсірілген адам. Иә, солар мысалы 10 күн күнтізбелік күнде жауап бермесе, онда ол 11-ші күні ол жаңағы заң бұзушылық болып есептеледі де, оған біздер әкімшілік шаралар аламыз. Бірінші кезекте ескерту береміз.
егер де екінші рет бір жыл ішінде қайталанса, жеке тұлғаға 10 айлық есептік көрсеткіш, шағын кәсіпкерлік субъектілеріне 20, орта кәсіпкерлік субъектілеріне 30 және ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Бұл жерде сол мәселе сол наразылыққа жауап берілумен шешіледі. А кей жағдайда көбінесе наразылықта жаңағы жауап бермеген кезде ол енді ол тұтынушының мәселесі де шешілмейді. Бұл жерде енді жосықсыз кәсіпкер ретінде жаңағы өзін танытады. Иә, қазіргі таңда мысалға тауар аламыз немесе көрсетілген қызмет түрі бар, иә, тұтынушыларға ол ұнамауы мүмкін деген сияқты, осы бір жайтты тұтынушы қалай талап ете алады? Және мысалға қазіргі таңда қолма-қол ақша алу арқылы немесе бөліп төлеу деген дүние бар, иә, осы бір екі дүниені ара-жігін ажыратып алсақ, кейбір жағы мысалға тұтынушыларға қолма-қол алған кісілерге сол бағасында ұсынылады да, ал бөліп төлеу арқылы алынған кей тұтынушыға үстінен пайыз мөлшерлемесі қосылады. Бұл қаншалықты заңды, бұл тұтынушы құқығын жағы қаншалықты тұрғыда қорғалып жатыр? Бұл заң жүзінде дұрыс па, әлде бұрыс па? Заң жүзінде тұтынушылардың тиісті сападағы тауарды және тиісті емес сападағы тауарды ауыстыруға, қайтаруға құқығы бар. Тиісті сападағы тауарлардың енді оның ішінде азық-түлік тауарынан басқа, сосын және алты санаттағы тауарлар белгіленген, қайтаруға жатпайтын тиісті сападағы, олар жаңағы дәрі-дәрмектер мен медициналық бұйымдар, шұлық үй бұйымдары, іш киімдер, метрлеп сататын тауарлар, өсімдіктер мен жануарлар және ұялы байланыстың абоненттік қондырғысы. Осы аталған тауарлар және азық-түліктер сапалы болған жағдайда заң бойынша оны жаңағы қайтара алмайды. Ал басқа тауарлар қайтаруға жатады 14 күн ішінде. Бұл жерде енді бұл күнделікті біздің жаңағы күнделікті тәжірибеден түспейтін мәселе бұл. Күнделікті осындай сұрақтармен жолығады және бізге жолықпай ауыстырып жататын кәсіпкерлерді, барлық кәсіпкерлердің бәрімен заң бұзады деп айта алмаймын. Олар да осы жаңағы өздерінің міндеттеріне сәйкес заңмен сол ауыстырып та жатады. Өйткені енді мысалға биылғы жылдың өзінде бізге 353 қаңтар наурыз айларында өтініш түсті. Соның басым бөлігі жаңа бөлшек саудаға қатысты 129 өтініш түсті және электронды саудаға 115 өтініш түсті. Бұл да енді қазір енді бәрі онлайн сауда жасайды ғой. Сондықтан да былтырғы немен салыстырғанда көрсеткішпен 25% артып отыр. Бұл да енді өте жоғары көрсеткіште емес, төменде емес, бірақ бір қалыпты дегенді мағынаны білдіреді. Бір жағынан тұтынушылар өздерінің белсенділігін танытса, екінші жағынан кәсіпкерлер де жаңағы тұтынушының енді құқығын жаңағы талапқа сәйкес, енді біздер енді әкімшілік шаралар қазір алып жатырмыз, сондықтан да олар уже бір рет ескерту алғаннан кейін, бір рет түсіндіру алғаннан кейін, түсіндіру жұмыстары бізде жүргізіліп жатыр. Атамекен палатасы арқылы да көптеген жаңағы ақпараттық түсіндіру жұмыстарының нәтижесі деп ойлаймыз. Енді олар да енді сондай деңгейде енді көрсетіп жатыр деп енді заңды түрде. Ал жаңағы сауда саласындағы жаңағы қаражат мәселесіне, баға қою мәселесіне қатысты, ол мына заңда белгіленген қандай баға қойды, сол бағаны ол қолына қол ақшамен алса да, аудару арқылы алса да, бөліп төлеу арқылы алса, немесе кәсіби рейд дейміз да, ол арқылы алса да, сол бағамен сатуға міндетті сатушы. Егер де үстеме баға қойған жағдайда біздің департаментке шағымданады, оған әкімшілік шаралар қарастырылған. Жаңа сауда орындарында сөреде баға қоймаса, ол да тұтынушының құқығын бұзады. Біздің департаментке келсе, ол біздер оған шаралар аламыз. Айыппұл салынады. Биыл мына қаңтар наурыз айларында осы баға қоймағанына, сөредегі тауарға баға қоймағанына мәселесіне байланысты біздер 19 әкімшілік шаралар алдық. Енді қоғамда сіздер жауап беретін саланың өте өзекті екендігі соншалық, сізге дәл қазір бізге хабарласып, сізге сұрақ қойғысы келіп отырған тұрақты көрерменіміз бар. Ендіше көрерменіміздің сауалын тыңдайық деп айтып алып жиып болған жоқпын, бірақ техникалық ақауларға байланысты мүмкін үзіліп кеткен шығар. Егер қымбатты телекөрермен, сіз өз сауалыңызды қойғыңыз келсе, қайтадан хабарласу мүмкіндігіне иесіз. Біз сіздің қоңырауыңызды күтетін боламыз. Біздің сұхбатымыз әлі де жалғасады, сондықтан хабарласып өз сауалыңызды жолдай беруіңізге болады. Егер сіздің байланысыңыз нашар болса, кадр сыртындағы мамандарға өз сауалыңызды жолдаңыз. Ал сол сауалдарды біз сіздің атыңыздан міндетті түрде қонағымыз қоятын боламыз. Енді Гүлзада ханым, осы тұрғыда тағы да қойылатын басты сауал бар. Ол мына дүкендерге барған кезде тауардың бағасының көрсетілмеуі тұтынушылардың құқығын қандай да бір бұзады деп айтқан болатынсыз. Ал мына біз
конфет, печенье, бір нәрселерді аламыз ғой дүкендерге барған кезде. Ол кезде олар белгілі бір қорапта сатылуы мүмкін коробкада. Және соның бетін жыртуға болмайды целлофан пакетін. Дәл солаймен ғана, коробкамен ғана сатып алу керек. Өлшеп сатуға болмайды деген сияқты нәрселер болуы мүмкін. Бұндай кезде қалай әрекет етуі керек? Бұл сауалға дәл қазір көрерменіміздің сауалымен бірге жауап беріңізші. Қайтадан хабарласып жатыр екен. Байланысқа сіз қымбатты көрермен, тыңдап тұрмыз. Мына колхозный рынокке кірер жерде 41-да оң жағында, оң жақ қол астындағы айыс дүкені бар, айыс дүкені. Аха. Алтын сүт, айран сататын жергілікті. Аха. Айта беріңіз. Бұл магазин мысалы үшін мен білем, 3 жыл 4 жылдан бері чек бермейді, қалай төлесең, олай төле. Чек бермейді. Екі қазақ келіншек істейді, чек сұрасаң, иттеріңді басыңа қаптайды, болды. Бірақ сіз талап етіп сұрайсыз, иә? Сіздер қалай оны білмей жүрсіздер мысалы үшін? Жоқ, түбіртекті сіз талап етіп сұрайсыз ғой демек, әркез. Түбіртек сұрасаңыз бермейді, ұрыс қылады ол екі келіншек. Анық білемін, 100%-ға. Аха. Жақсы, бұл кезде сіздің құқығыңыз тапталып тұр ма деген сұрақ қой сіздікі? Әрине тапталып тұр, айтсаң ұрыс қылады, иттеріңді басқа қаптайды. Аха. Жақсы, сауалыңыз түсінікті, Гүлзада ханым. Бірден... Рахмет ағай, сұрақ өте өзекті. Заң бойынша тұтынушылар өздерінің сатып алған жаңа қаражатына оны растайтын құжатты алуға құқығы бар, иә? Әр тұтынушы бұл жерде өздерінің жаңағы ағай айтып отырғандай чекті талап етуі заңды. Ал олардың жаңағы сатушы тарапынан чекті бермеу немесе мәдениетсіздік көрсетіп жаңағы оларға бас тарту мәселесі бұл заңға қайшы. Бұл жерде тұтынушы қандай әрекет ету керек? Біріншіден, бұл әр мемлекеттік органға жүгінген кезде тұтынушылар өздерінің талап арыздарымен қатар дәлелді құжат ұсыну керек. Заң бойынша тұтынушының фото видео түсіруге құқығы бар жаңағы. Сосын жаңағы наразылық. Неге? Егер олар жаңаға кейде айтады, бізде қарастырылмаған, чек бермейді деген сияқты да, оны жазбаша наразылықпен жүгіну керек, немесе фото-видеоға түсіріп алу керек те, жаңаға бермеген сол жаңаға тұтынушының, енді сол жаңа дүкенге барғанын дәлелдейтін жаңаға құжаттарымен салық органдарына жүгіну керек. Чек бермеу мәселесі тұтынушылардың, ол салық заңнамасының бұзылу фактісі болып есептеледі. Осы мына заңда көрсетілген тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңда әр мемлекеттік орган жаңа айтып кеттім ғой, өз құзыреті шегінде қорғайды деп. Салық заңнамасының бұзылу фактілері бойынша оларға әкімшілік шаралар алу, бұл жаңағы салық органдарының құзыретінде сатушыларға. Сондықтан да бұл жерде ағайға енді айтып отыр ғой, жаңа бір рет емес, бірнеше рет сол қайталанып деп жаңа нақты фактімен айтылып отыр ғой. Сондықтан да біздер енді өз тарапымыздан да енді хабарлама жібереміз салық заңнамасы, салық органдарына. Бүгін енді мен естіп отырғаннан кейін хабарлама жіберуге болады. Ал ағай енді тағы да осындай мәселе туындағанда жаңа өзінің құқығын, бұзушылығын айтып фото-видеоға түсіріп жедел әрекет ету керек. Бұл жерде сондай дәлелді құжат болмаса мемлекеттік органдарға әкімшілік жауапкершілікке тарту қиындау. Әрі ол факт ретінде де тіркелмейді. Сондықтан да әр мемлекеттік органға тұтынушы қандай да бір құқығы бойынша жүгінгенде дәлелді фактілермен. Жаңа сіз айтып отырған жаңағы қорап, сіздің қорап болғанда мен жаңа түсінбегенім ол қораптың ішінде мысалға қандай бір 100 грамм, 200 грамм соның упаковкасы айтып отырсыз ба, әлде үлкен коробка? Үлкен қорапта мысалы сатылатын кезде қорапты жыртып өлшеп сатып алуларыңызға болмайды? Бұл жерде де сауда саласын реттеу бойынша мысалға ол егер де қораптың ішінде 5 килограмм болып соның 1 килограммын жаңағы алғысы келсе, міндетті түрде жаңағы егер де олар қарастырылмаған деп былай жай айта беруі мүмкін. Жаңа мен айтып отырған арызын сол дүкеннің, барлық дүкен бір емес қой, басқа жағында мысалға ол килограммдап сатуы мүмкін да. А бұл жерде енді сондай талап егер басшы тарапынан қойса, немесе бір оған бір өздерінің бір ішкі жаңағы бір себептері болатын болса, оны түсіндіру керек. Түсіндіру алуға тауар, ол да тұтынушының құқығы. Ақпарат тауар туралы, сатушы туралы, жаңағы тауардың қандай да бір сатылу жағдайы туралы ақпарат алуға тұтынушының заңда белгіленген құқығы бар. Бұнда да фото видео түсіруге болады. Егер ақпарат алу құқығын бұзса, мүлдем мен жауап бермеймін дейтіндер де болады мысалға. Менің жеке дүкенім, өзім білем қай уақытта дүкенді ашамын, қай уақытта қалай сатамын деген сияқты. Бұл да заңға қайшы, өйткені тұтынушылардың құқығы туралы заңда жұмыс регламентін, жұмыс режимін
сақтау керек. Сегізде ашу керек па? Сегізде ашу керек. А егер олдан, тұтынушы келіп, бұл енді жария түрде жасып қойып тұр ғой сыртына. Ол да тұтынушының құқығын бұзады. Ол енді мысалға өздерінің қызметкерлерінің жаңағы жауапкершілігіне болу керек. Оны бірінші басшы болу керек. Сондықтан да бірінші кезекте сол тұтынушылар құқығы мен құқықтық мүддесі бұзылса, рахмет, Гүлзада ханым, менде бағдарламаңызға келіп сұхбат бергеніңіз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Сізге де қойылатын сауалдардың легі көп болды, және өзіңізге жауап бере өттіңіз. Үлкен ризашылығымызды білдіргіміз келеді. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз.